Сәлем достар, менің YouTube арнама қош келдіңіздер. Мен сіздермен бүгін өте ерекше керемет пирогтың рецептімен бөлісетін боламын. Морковный пирог с крем-чизом, яғни сәбіз және крем-чиз қосылған осындай биік боп пісетін керемет пирог. Бұл пирогқа крем-чиз қоспай, бисквит ретінде кез келген кремді жағып торт істесеңіздер де болады. Видеоны соңына дейін көріп, менің арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Ал енді пирогымызды дайындауға кірісейік. Ол үшін бөлме температурасындағы 4 жұмыртқаға 350 грамм шекерді салып, миксермен жақсылап, аппақ масса болғанша миксерлейміз. Дайын болған жұмыртқалы массамыздың үстіне сәбізді блендерден өткізіп, немесе блендер болмаса теркадан өткізіп қоссаңыздар болады. Енді сұйық майымызды қосып, екеуін жақсылап бір араластырып аламыз. Енді осы сұйық массамыздың үстіне құрғақ ингредиенттерімізді, яғни ұн, разрыхлитель, корица және ұсақталған жаңғағымызды қосып, жақсылап бір миксерлеп аламыз. Дайын массамызды осындай фольгамен оралған формамызға жақсылап құйып орналастырып шығамыз. Бұл жерде форманың диаметрі 24 сантиметр. Енді крем-чизімізді дайындаймыз. Ол үшін холодильниктен шыққан салқын творожный сырымызға бір жұмыртқаны қосып, жақсылап миксердің көмегімен миксерлейміз. Енді дайын болған крем-чизімізді кондитерский мешокқа салып, бисквиттің арасына видеодағыдай орналастырамыз. Дайын болған бисквитімізді алдын ала қыздырылған 180 градус пеште 40-45 минутта пісіріп аламыз. Бисквитіміз осындай биік, өте керемет болып пісіп шықты. Енді осы бисквитіміздің үстіне ганаш дайындаймыз. Менде 50 грамм темный шоколад және 50 грамм молочный шоколад және 50 грамм сливки құйып, микроволновкада ерітіп аламыз. Енді ерітілген шоколадымызды бисквитіміздің үстіне құйып, тегістеп шығамыз. Қалағандарыңыздай сәндеп дастарханға тартуға болады. Мен кокосовый стружки пайдаландым. Сіздер арахис немесе жаңғақ пайдалансаңыздар болады. Өте керемет пирог. Сіздер де дайындап көріңіздер. Сіздерге ұнайтынына сенімдімін. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет. Сіздермен болған Айнұр. Алдағы уақытта мен сіздермен бұдан да көптеген рецепттермен бөлісетін боламын. Менің арнама тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Қош сау болыңыздар.